Fransa'da кезекті рет бірнеше жылқыны жұмбақ түрде өлтіріп кеткен жергілікті полицияның мәліметінше ел аумағында 30-ға жуық жануар аяусыз өлтірілген. Олардың көпшілігінің құлағы, көздері мен жыныс мүшелері кесілген. Жылқылардың қанын сорып алған, ал еті сол қалпында жатыр. Полиция жануарларды өлтіру белгісіз бір діни сенімнің қандай да бір рәсіміне немесе әлеуметтік желілердегі қорқынышты сын-қатермен байланысты болуы мүмкін деп болжайды. Бұған дейін Британ Британдық полиция қауымдастығы Англияның оңтүстігіндегі Гемширдегі Брамшоу ауылында жануарларды өлтірудің бірқатар сериясын тексерген. Өлтірілген қойлар мен сиырлардың денелерінде төңкерілген крестер мен пентаграммалар салынған, сонымен қатар белгісіз адамдар жергілікті шіркеу ғимаратына 666 нөмірін бояп кеткен. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.